Енді күндіз барып суда саламын да кешке екеуміз отырамыз, содан әңгімесін айтады. Ахат бабамыз Шәкәрім портреті маған көрсетіп 75 жылында салу болмайды, сол мен салған қағаз берген. Енді Абай туралы кассиев салды, баса құрылышты салды, енді Шәкәрім туралы ешкім салған жоқ. Енді Шәкәрім ойшыл, Абай сияқты философ, тарихшы, ақын, жаңағы Ахаттың әсері. Ол басқа поэзияда да бар, көркем бейнелеу сөйлейтінде Абай болды, Шәкәрім жоқ. Сол себептен осы тақырып маған өте жақын болды. Ал барлық өзіміз деген сұрағым дүниеде сол екі адамның табы. Енді Абай сияқты мінез құлқын жазған. Адам қалай қандай болу керек? Жаман әдеттен арылу керек, мінезін түзеу керек, жүрегім қандай болады деп. Ақ жүрек пен таза ақыл. Қылсам адал еңбек. Қылсам адал еңбек деді. Бәрінен де деді, сол мақұл деді. Артқыға жол бермейді. Өзім үшін осы Ахатпен жолып қалғаныма, осы Шәкәрім бабамды тауып бергеніне өте разымын. Ахат. Барыңды бәрінді тірлікке бергейсің, қайтадан қайырылып қауымға келмейсің, ғибрат аларлық артыңа із қалса, шын бақыт осынық, мәңгілік өлмейсің деп, Шәкәрім бабамыз айтқандай, рухани азығымен толассыз тағылымы мол, мұндай егістің, маңыз мен ыждақатын шексіз сезінетін Мақаш Тыныштықбайұлының күні бүгінге дейін атқарып келе жатқан еңбегі, өскелең ұрпақ біз үшін зор тәрбие көзі, азаматтық борыштың айқын көрінісі. Қазақ әдебиетінде орны ерекше тұлға Шәкәрім болмысын төл шығармашылығына арқау еткен Мақаш Тыныштықбайұлы Әлиәкбаровтың Шәкәрім кітабы сурет өнері мен әдебиет әлемінің рухани үйлескен үлгісі. Жыл өткен сайын суретшінің ұлтымыздың ірі қазынасына үлес қосқан бабаларға деген сүйіспеншілігі мен құрметтілігі ұлғая түспесе еш кеміген жоқ. Оның бірден бір дәлелі Шәкәрім әлеміне арналған 1975-1977 2007 жылдардан кейін 2023 жылы жүзеге асып, 4-ші экспедиция нәтижесінде толықтырылып, жарық көріп отырған Шәкәрім суретті кітабы. 1975 жылдан бастап Шәкәрім тақырыбымен айналысып, тасқын құлшынысын қылқаламына үздіксіз арқау етіп келе жатқан дәрігер ғалым, дарынды суретші Мақаш Әлиәкбаровтың әдеби, мәдени, рухани ізгілікке толы тағылымды өмір жолы ұлт ұрпағы біз үшін рухани мұра, кемеңгерлік пен шығармашылық қабілеттің жемісі.